Осы заңның аясында шетелдіктердің жұмыс күшін пайдалану құқысы тек қана жеке тұлғаларға беріледі. Заңды тұлғаларға рұқсат етілмейді бұл заң бойынша шетелдіктердің еңбегін пайдалану. Жаңа өзгерістер ақпан айының бірінен бастап күшіне енбек. Сондай-ақ елімізде жұмыс жасағысы келетін шетел азаматтары көші-қон басқармасында тіркеуден өтіп, келісім шарт жасап, ай сайын 3704 теңге баж салығын төлейді. Еңбек келісім шарты бір жылға жасалса, мемлекетке төленуі тиіс салық сомасы 44448 теңгені құрайды. Үш айға дейінгі еңбекпен айналысуға рұқсат, одан ары қарай сондай мерзімге созылуға мүмкіншілігі бар. Дегенмен барлық еңбекпен айналысу мерзімі бір жылдан аспау керек. Кәмелеттік жасқа толған кез келген жеке тұлға шетелдік жұмыс күшін тарта алады. Бірақ олардың саны 5-ден аспау керек. Осы заңның талабы бойынша тек қана үй шаруашылығында ғана пайдалануға рұқсат берілген. Яғни бұл деген сөзіміз заң тұлғаларға жаңа жоғарыда айтып кеттік, еңбек күшін пайдалануға болмайды. Сондай-ақ басқа объектілерді, құрылыс объектілерін салып, сату мақсатында пайдалануға болмайды. Айта кету керек, жұмыс беруші салық төлемейді, бірақ жұмысқа алған шетелдік азаматпен еңбек келісім шартын жасауға міндетті. Ғалия Серікқызы, Марат Ақажанов, Тәулік.